Алматыда медеу карьерде деген тақырыппен жұмыс орындар жәрмеңкесі өтіп жатыр. Оған 200-ден астам компания, 40-тан астам жоғары оқу орны мен колледж мамандары қатысты. Олар жастарға кәсіптік бағдар мен мамандық таңдау бойынша кеңес берді. Мұндай шара мегаполисте жылына 2 рет ұйымдастырылады. Алматының орталық саябағында ұйымдастырылған шараға 400-ден астам адам келді. Олардың басым бөлігі жоғары оқу орындары мен колледждің түлектері. Сондай-ақ жұмыссыз жүрген жастар да осынан табылды. Осы істің басқасында жүргендердің жоспары ауқымды. Жыл соңына дейін 10 мыңнан астам адамды жұмыспен қамтимыз деп отыр. Осыған байланысты бірнеше құрылымның басын біріктіретін мансап орталығы іске қосылған. Содан басқа біздің цифровизация басқармасымен бірігіп, біз Job Fair 365 еңбек платформасын жүзеге асырдық. Ол платформадың ең басты мақсаты ол жастарға біріккен платформада жаңағы өзін жұмысқа тұруға да, курсқа да жазылуға және маңызды жастардың сұрақтары бойынша ақпаратты алуға, мүмкіндік алуға болады. Мамандар мектеп бітірушілерге жоғары оқу орындарын таңдауға көмектесіп, жұмыс іздеп келгендерге бос орындар ұсынды. IT, маркетинг сияқты сала қызметкерлері сол жерде жастармен әңгімелесіп, сауалнама жүргізіп, қай салаға бейім екендігін байқап көрді. Қызығушылық танытқандарын кәсіптік білім алуға, содан кейін тағылымдамадан өтуге шақырды. Біз екінші рет қатысып жатырмыз, осыға дейін біріншіде болған болатынбыз. Біз қазіргі таңда компаниямыз шет елге оқуға түсіруге дайындалады. Қазіргі таңда біздің компанияға сату мамандары керек. Осыға дейін өткізген іс-шара бойынша статистика келетін болса, біз сату мамандарына 4-5 маманды таптық, бір IELTS мұғалімін таптық. Бүгінгі таңда НИИТ санаты бойынша жұмыста да оқуда да жоқ жастардың үлесі 8%-тен асады. Яғни осы топқа жататын 53 мыңнан астам жас бар. Дегенмен Алматыда алдағы 2 жылда бұл көрсеткішті азайту жоспарланып отыр. Жәрмеңке болса осы айдың соңына дейін қаланың барлық аудандарында өтеді. Қырлығаш Қайыпбекова, Наргиз Такежанова, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматыдан.